Барлықтарыңа сәлем, достар, және бүгін бізде қонақ келді. Ол сіз білетіндей Хангерей. Өткен видеолардағы сияқты Хангерей маған драфт жинап берді. Ол өте көп просмотр жинады. Және де бүгін біз FIFA 19-да жаңа версиясында драфт жинайтын боламыз. Және де кет мына джойстикті Хангерейге тапсырамын. Өте жақсы драфт жинап беретініне сенеміз. Кетме, Хангерей. Және капитанда икона! Икона, ойлаңдаршы, достар, иконалар пайда болды немеде FIFA драфтта, және біз сразу же драфтта икона ловить. Және де нормально, Питер Крауч бойы 2 метр. Ой-ой, Неймар! Айтып отырсың ғой дейтін бар ой. О, Неймар мен Линк. Хангерей жүр ғой. Хангерей жүр ғой. Ибор. О, Бартли. Санти Касорла. Және де ой, күшті игроктың бірі болу керек. Пике! Охренеть. Ой, жақсы игроктың бірі. О, Ван Дичик. Осы жерде Дэвис нормально. Чил Менди. Таңда өзің. Нормально. Менди. Жоқ, мен алды. О, танкист. Ой, күшті игрок бірі. О, мына Де Ассасин деген. Ой, күшті игрок, күшті игрок. Красавчик. Кеше, блин, аяқ, мынадай шатырын қозғады, ойнай алмайды ағаш. Қайда боқтасайды менді. Савич, Савич, Савич. Күшті игрок, күшті игрок. Каутиньо, Бейл. Ах, шалить. Ах, шалить. Маза. Эваньон. Эваньон, миньок. Оу, Баппе! Золотой мальчик скоро получит золотой месяц. Оу май гуднес! Ой-ой-ой! Сане! Пока что пицца жеп. Мадия қалмай. Четкий драфт от четкого пацана. Міне осындай драфт қазір эпичный неме шығады, заставка шығады осындай командамен. Және аз көретін боласыздар. Ана жолы видеодағыдай просмотр жинайды деген ойдамын. Подписывайтесь на канал. Достар, сіздермен болған мен Хангерей және Хангерейдің ВК мен Инстаграм парақшасы описание болады. Және осы видеоға лайкты және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға сау болыңыздар. Motherfucking day, yeah, yeah, yeah. I work hard every day.